Сен қанша бұзықтау болсаң, қартайған сайын бұзық болсаң, шал кемпір бол, содан көп жасайсың. Неге? Адамның мына денсаулығы да жақсарады да бұл. Сен тойдан қалмауың керек, отырыстарға баруың керек, кәрі кәрі шал кемпір болсаң да ойнауың керек, жастармен араласуың керек, қан алмастыруың керек. Сен кәрімін енді, болды ғой енді, мен кәртейдім ғой енді, өлетін кезім болды ғой деп тойға да бармайды кейбір шалдар. Үйде жатады, тамағын, үш уақыт тамағын ішіп қой. Кейбір кісілер бар, алдаған атылып алдыда жүреді да ол жастармен бірге. Ол кісілер көп жасайды. Неге десең, ол деген ғылыми нәрсе, бұны солай ғой. Сен өзіңді өлдіге шығарып тастасаң, өлмей қайтесің? Ол өлесің деген сөз. Жасаймын мен, жасаймын, әлде бірнеше құдашаға қырындаймын, әлде бірнеше құдағиды қайырып түсемін деуің керек, ағалар, ә? Сол үшін тойға барыңыздар. Тойға барып, әшейін қарап отыратын бір шалдар, шал ағаларымыз бар, үндемей. Уй, ана тойға келген әдемі әдемі келіншектерге қырындамайсыздар ма, ағалар? Содан кейін барып жас жас адамдармен аралассаңыздар, жасарып, біраз жасап алмайсыздар ма? Тойға барып алып, жә, мен енді біттім, өлетін жасым болды, мен кетейін деп үйіңе барып ұйықтап жатсаң, ұйықтап өлімді тосып жатсаң, өліп қалмағанда не боласың деген сөз. Сол үшін өлмеймін деп жасайық. Әркіміміз осы экран алдындағы аман жүрейік, өлмей жүрейік. Ана Уәлибектің күлдіргісін көріңдер, ол нақ мынандай айтқан да. Сен ана жас әйелдерге қылмыңдап жүрсең, бас жақтағы кісі де көреді деп айтып жатыр ғой. Содан кейін е, мынау врач жасамасын деп айтып жатыр. Енді сен әшейін істемей ақ қой деп өлгелі отырсаң, содан өлтіре салады сені. Сол үшін өлмей жүрейік, ағалар, әпекелер, ә? Экран алдындағы адамдар, жалпы адамдар аман болайық. 平安平安就是幸福 дейді. Рахмет.